Армыстар аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Жазира Исаева, сурда аудармада Марат Жақсылықұлы. Бүгін көретіндеріңіз. Елде карантиндік шаралар күшейтілуі мүмкін. Себебі республикада эпидахуал қайта ұшығып барады. Отандық құс фабрикаларына шұғыл қолдау қажет. Әлеуметтік маңызды 9 азық-түліктің бірі жұмыртқа өндіретін кәсіпорындар жұмысы тоқырауға шақ. Бокстан облыстың жастар құрама командасы Қазақстан чемпионатына дайындалып жатыр. Сайыс қаңтардың 18 мен 24 күндері Алматы қаласында өтеді. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев парламент сессиясын шақыру туралы жарлыққа қол қойды. 15 қаңтар күні 7-ші шақырылған Қазақстан Республикасы парламентінің бірінші сессиясы өтеді. Мұны ақорданың ресми сайты жариялады. Бүгін орталық сайлау комиссиясы 7-ші шақырылған парламент мәжілісінің депутаттарын тіркеді. Жаңа депутаттарға депутаттық куәлік пен төсбелгі табысталды. 7-ші шақырылған Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісіне еліміздегі 3 саяси партия және Қазақстан халқы ассамблеясының кандидаттары депутат болды. Атап айтқанда Нұр Отан партиясы 76, Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы 12, Қазақстанның халық партиясы 10 мандат иеленді. Сонымен қатар Қазақстан халқы ассамблеясы атынан 9 депутат сайланды. Жоқ. Елімізде карантиндік шаралар күшейтілуі мүмкін, себебі республикада эпидахуал қайта ушығып барады. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде денсаулық сақтау министрлігі өкілдері хабарлады. Айтуларынша өткен тәулікте 834 адамнан COVID анықталған. Бас санитар дәрігер әзірге локдаун жарияланбайды дейді. Соңғы айда коронавирустық инфекция бойынша эпидемиологиялық жағдайдың нашарлауы байқалып отыр. Қазақстан Республикасы жасыл аймақтан сары аймақта ауысты. Сары аймақтан қызыл аймаққа 2 облыс, Қостанай және Ақмола облыстары ауыстырылды. Қазіргі таңда сары аймақта Алматы, Нұр-Сұлтан қалалары, солтүстік Қазақстан, Павлодар, Атырау облыстары бар. Подготовка к вакцинации идет очень активно. Отандық вакцина сынағының үшінші кезеңін айтар болса, клиникалық зерттеу 90-ның 25-інде басталды. Ал қаңтардың 11-інде барлық 3000 еріктіге екпе жасау аяқталды. Қазір олар зерттеушілердің бақылауында. Әзірге олардың жай күйіне қатысты ешқандай дерек жоқ. Отандық қазковид екпесін еріктілерге салу аяқталды. Халық арасында екпе салдырған адамға чип тағып, жеке бақылауға алады екен деген сөздер таралып, денесі бөртіп кеткен баланың суреті таралып кеткен. Осыған байланысты министрлік өкілдері халықты босқа даурықпауға шақырады. Сақтансаң сақтайды. Талдықорғанда алдағы демалыс күндері корона індеттің таралуын тежеу мақсатында локдаун енгізілді. Осыған байланысты тұрғындарды қалалық бас санитардың жаңа қаулысымен таныстыру мақсатында мониторингтің топ рейдке шықты. Ғимараттарды аралап, құжаттағы талаптармен таныстырды. Жаңа қаулыдағы өзгерістерге сәйкес демалыс күндері сауда үйлері, қоғамдық моншалар, фитнес орталықтар, мәдени нысандардың жұмысы тоқтайды. Тамақтану орындары да тек тасымалдау қызметін атқарады. Сондықтан мониторингтік топ шектеулермен кеңінен таныстыру мақсатында шаһардағы ірі-ірі сауда нысандарын, тамақтану нүктелерін аралады. Құжаттағы шектеу шараларды егжей-тегжейлі түсіндірді. Мониторингтік топтың жұмысы демалыс күндеріне дейін жалғасады. Алда мұндай ескерпе шаралар жүргізілмейді. Енді ережеге бағынбағандар заңға сәйкес айыппұл арқалайды. Келесі жолы кім заңды бұзса, 14-25 статья бойынша айыппұл салынатын болады. Номер 8-ші қаулы шықты. Талдықорған қаласының бас санитарлық дәрігері Асимкулов Ермек Асимкуловичтен. Ол қаулы 15-ші қаңтардан бастап күшіне енеді. Мониторинг топтың құрамына Талдықорған қаласының әкімдігі кіреді және де полиция басқармасы кіреді. Айта кетейік, демалыс күндері Талдықорғанда тек азық-түлік дүкендері, дәріханалар мен сұлулық салондары ғана жұмыс істейді. Корона індеттің таралуына байланысты қызыл аймаққа енген шаһардағы бұл шектеулер 2 аптаға жалғаспақ. Әмина Құдайберген, Әсет Дүйсенбек, Жетісу арнасы, Талдықорған.
Талдықорғанда азық-түлік бағасы тексерілді. Бүгін Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік жетісу адалдық алаңы жобалық кеңсесімен қоғамдық бірлестіктер өкілдерінен құралған жұмыс тобы рейд жасады. Қаладағы сауда орталықтарында болып, әлеуметтік маңызға ие тауарлардың құнын бағамдады. 2017 жылы әлеуметтік маңызы бар азық-түлік өнімдерінің тізіміне өзгерістер енгізілген болатын. Оның саны бүгінде қысқартылып, тізімнен сұлу, ұнтақ жармасы, арпа, тары, көкөністерден қызылша, ет өнімдерінен қой еті мен оған қоса ірімшік шай алынған болатын. Енді бұрынғы азық-түлік өнімдерінің 27 түріне 19 ғана кіреді. Ал әлеуметтік маңызы бар сөрелерге негізгі деген 9 тауар қойылған. Олар бірінші сорты бидай оны, бөлке нан, өлшеніп сататын макарон, қара құмық жармасы мен күріш жатады. Сонымен қатар бірінші санаты тауық еті мен жұмыртқа, күнбағыс майы, қант, ас тұзы кіреді. Бұл өнімдердің осы бағасын тұрақтылығын сақтау үшін жауаптылар тексеріс жүргізді. Облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы департамент, жетісу адалдық алаңы қалалық кәсіпкерлер бөлімі мен қаладағы Тоймарт сауда дүкеніне барды. Бұл супермаркетте 12 000 аса тауар түрі бар, оның дені отандық өнімдер. Мұнда әлеуметтік маңызы бар азық-түліктің 9-ы сөреге қойылған. Сауда орталығының иесі жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы кепілдендірілген несие алған. Макарон 199 теңгеден килограммы. Содан кейін күріш бақанасы міне. Мына жерде 199 теңгеден тұр. Басқа жерлерге қарағанда бізде бағалары өте төмен. Және де айта кетер болсақ, май мен қантқа бізде кішкене шектеу бар. Өйткені бұл әлеуметтік товар болғандықтан, халыққа арналған болғандықтан, біз бір отбасына жаңағы 5 литр май, қант жаңағы бір адамның қолына 2 килограммнан беріледі. Бұл жаңағы оптым сатып алатын клиенттерге берілмейтін өнім. Себебі бұл қантты бізден жаңағы арзан бағаға сатып алып, басқа жерге қымбаттау сататын кісілер бар. Оптовый клиент деп айтамыз ғой, сол кісілерге жаңағы берілмейді. Бұл халыққа арналған товар. Әлеуметтік дүкендер азық-түлік бағасын ешқандай делдалсыз жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы бекіткен бағамен саудалауы шарт. Яғни несие алған кәсібиелері шарттағы талап бойынша тауар құнын нарықтан 10-15% төмен сатуы тиіс. Рейд барысында тексерілген нысанның шартқа сай жұмыс істеп жатқандығы белгілі болды. Әлеуметтік корпорациясымен келісімшартпен жұмыс істеп жатыр ғой. Бұл мынау нан өнімдерін беріп отырған мекемелер, қай жақтың мекемелері, оның бәріне бұл тек қана сауда орындарын ғана аралап қоймай, біз ары қарай тереңдетілген мониторингтердің жұмыстарын жүргіземіз. Бұл енді көпшілік ортасындағы болса, біз ары қарай қаржылардың игеріліп қай жаққа барғаны да қосымша мониторинг жұмыстарын жүргізетін боламыз. Жалпы облыс орталығында әлеуметтік маңызы бар 7 дүкен бар. Осыған байланысты бағаға мониторинг жүргізіледі. Рейдтік шараларда ұйымдастырушылардың пікірінше нарықтағы бағалар әзірге қалыпты дейді. Елдана Сәрсенбаева, Мади Байбосынов, жетісу телеарнасы, Талдықорған. Жаңа сайланған мәжілісмендер мен мәслихат депутаттарының назарына отандық құс фабрикаларына шұғыл қолдау қажет. Әлеуметтік маңызды 9 азық-түліктің бірі жұмыртқа өндіретін кәсіпорындар жұмысы тоқырауға шақ. Құс тұмауы туындатқан тосын қиындықтар өз алдына мемлекеттік субсидия көлемі 50%-ға азайғалы шаруалары шатқаяқтап тұр. Бірі Талдықорғандағы Көгер ЛТ-да құс фабрикасы. Көгер ЛТД құс фабрикасы аяғынан әрең тұр. Құс тұмауынан қорғану шараларына жоспардан тыс шығынданды. Пандемия экспорттарын шектетті. 2020 жылдың тамызына мемлекеттік субсидия 50%-ға қысқарды. Бұрын бір жұмыртқа үшін 3 теңге төленетін. Қазіргісі 1,5 теңге. Нарықта құс азығы қымбат. Кірістері шығыстарын жаба алмай тұр. Без поддержки государства нам просто не обойтись. Мемлекет қолдауынсыз жағдайымыз мүшкіл. Біздің кәсіпорын түрлі өніммен қамтамасыз етуші серіктестеріне 600 миллион теңге берешек. Ал жұмыртқа бағасын көтеруге біз ерікті емеспіз. Ол әлеуметтік себетке кіретін 9-дықтағы маңызды азық. Жұмыртқаның әр ондығын қандай қиын жағдайда да 7 категория бойынша 260-350 теңгеден шығарып жатырмыз. Мына тауық фабрикасының жүрегі, көріп тұрғаныңыздай, бұнда өте қарбалас жұмыс жүріп жатыр. Мәселен, 2018 жылы мұнда 380 миллион жұмыртқа шығарылған болса, 2020 жылы өндіріс көлемі 40 миллионға азайыпты. 40 миллион дегеніміз ол 130 жүк көлігі екен. Әрбір жүк көлігіне міне мынадай 840 қорап сияды екен. Әрбір қораптың ішінде 360 жұмыртқа бар. Жұмыртқа өндірушілерге тән ортақ проблема құс азығы. Арзан емес, көктем жаз мезгілінде тіпті бағасы ұшып кетеді. Субсидия азайғалы фабрикалар тауық санын азайтуға мәжбүр. Көгер ЛТ-ді да 1,5 миллион бас болатын. Бүгінде соя 1 миллион 100 мыңы ғана қалды. В
день у нас уходит 280 тонн комбикорма. Бізге күніне 280 тонна азық қажет. Есептеңіздерші, қанша қаражат. Ал баға тұрақсыз. Мәселен, 27 желтоқсанда арпаның бір келісін 79 тенгеден алдық. 4 қаңтар күні ол 87 тенгеге шықты. Жағдайды түзету үшін шұғыл субсидия проблемасын шешу керек. Бұл көгер ұлтыдыны ғана көгертпей тұрған проблема емес. Отандық құс фабрикаларының жағдайы мүшкіл. Құс тұмауынан аман қалғандарының бір қатары ет бағытына ауысып кетті. Салдарынан нарықта жұмыртқа тапшы. Құс фабрикалары шарттасқан серіктестерін тол қамтамасыз ете алмай отыр. Бірі кәсіпкер Елена Сорокина. Кондитерлік цехының жұмыртқасыз жұмысы жүрмейді. У нас на яйце все идет. Бізде бәрі жұмыртқадан жасалады, күніне 3 қорап керек. Ақ құспен келісім шартқа отырғанбыз, кейде бізге жетпей қалады. Алматыдан алдырамыз кейде, кейде базардан аламыз. Ал базар мен дүкендерде жұмыртқа қымбат, 500-650 тенге аралығында. 500 тенге, конечно, қымбат, қалтамыз көтермейді ғой. 30 болған, 35 болған. Қазір қымбат, қымбат, қымбат. Бір жұмыртқаның өзін 50 тенгеден аламыз. Сонда 500 тенгеге 10 жұмыртқаны аламыз. Әкімдік атамекен кәсіпкерлер палатасы, кәсіпкерлер құқығын қорғау кеңесі өкілдері проблеманы білет. Бірнеше мәрте ашық алаңда талқылаған. Айтуларынша мәселенің түрлі объективті себептері бар. Бірақ ол сылтау емес. Субсидиялау қайткенде оң шешілу тиіс. Аким области сам просил, звонил в республику. Субсидиялау бойынша облыс әкімінің өзі республикаға сан шықты. Қосымша қаржы бөлуін сұрап. Атамекенде кәсіпкерлер құқығын қорғау кеңесі де қарап отырғанымыз жоқ. Мәселе бір жұмыртқада ғана емес. Құс фабрикалары ірі салық төлеуші, жұмыс беруші. Сондықтан бұл ортақ проблема. Әзірге құс фабрикалары үкіметке депутаттық корпусқа жалтақтап отыр. Бәрі жаңарып жатыр. Жұмыртқа өндірушілерге де көзқарас жаңарса, жақсарса деген үмітте. Мадина Несбек, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Биыл Алматы облысында 33 ауқымды мәдени шара өткізілмек. Олардың басым бөлігі тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналады. Мұнымен қоса өңірде 50-ден астам мәдени нысанға жөндеу жұмысы жүргізіледі. Мәдениет саласындағы өзгерістер жайлы сала басшысы бақ өкілдерімен өткен баспасөз мәслихатында бөлісті. 33 ірі жоба, 6 республикалық деңгейде, 17 облыстық, қалған аудан деңгейінде атап өтіледі. Ең мерейлісі тұғырлы тәуелсіздіктің 30 жылдығын тойлау. Атаулы датаны мерекелеу үшін түрлі концерттер, байқаулар мен конференция, фестивальдер ұйымдастырылмақ. Мұнымен қоса Талғарда 90 алау атты ескерткіш ашылмақ. Бүгінде жоспар қалған жобалардың алды өңірде өткізіліп басталды, дейді облыстық мәдениет басқармасының басшысы. Балқаш ауданы Ереке ауылында бірінші концертіміз ұйымдастырылды. Бүгін Еңбекші Қазақ ауданында солай кесте бойынша концерттеріміз жүргізіле береді. Оның үстіне ертең облыс орталығында жаңадан құрылған Ақжауын камерлық оркестрінің тәуелсіздікке тарту атты телевизиондық версияда концерттік бағдарламасы өтеді. Оның үстіне бізде міне Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығына біз республикалық деңгейде айтыс өткізейін деп отырмыз. Мұнымен қоса осы жылы жетісулық ақын жазушылардың шығармашылықтарын насихаттауға да зор көңіл бөлінеді. Тәуелсіздік күніне орай қаламгерлердің 30 жаңа кітабын жарыққа шығаруға демеу көрсетіледі. Сонымен қатар былтыр өңірде 49 мәдени нысан жаңғыртылса, биыл олардың саны 55-ке жетеді. Жөндеу жұмыстары тек мәдениет үйлеріне ғана емес, кітапхана, музей, архивтерге жүргізіледі. Бірі ағымдағы жөндеуден өтсе, екіншісі толықтай жаңартылмақ. Ендеше менің де басымды алыңыз аға. Жетісу жұртшылығының театр сүйер қауым ішінде жағымды жаңалық жоқ емес. Биыл бірнеше қойылымдардың премьерасын өткізу жоспарланып отыр. Мұнымен қоса өңірдегі 22 халық театры актерлерінің тәжірибе алмасуына зор көңіл бөлінеді. Сонымен қатар Жолбарыс бидің 350, Тезек төренің 2 жылдығына байланысты танымдық шаралар да өткізілмек. Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығына республикалық жырлайды жүрек атты дәстүрлі әндер мен эстрадалық әндердің байқауын өткізейін деп отырмыз. Бүгінгі күні дайындық жұмыстарын бастап кеттік. Енді көбіне мына қазір індет кедергі болып тұр. Әйтпесе біз бүгінгі күні ол шараларымызды ауқымды түрде тойлауға бастар едік. Әмина Құдайберген, Жасұлан Шынкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Жетісулық дәстүрлі әнші Бейбіт Мұсаев ұлт руханиятына сіңірген еңбек үшін марапатталды. Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің ұсынысымен оған Абай мерейтойлық төсбелгісі табысталды.
Бұл Бейбіт Мұсаевтың кеудесіне абай төс белгісі тағылғаннан кейінгі сәт. Көптің сұрауымен ән шырқады. Жалпы дәстүрлі әнжірді дәріптеу жолында бұл азаматтың еңбегі ерен, елеусіз қалмады. Халықаралық абай атындағы мәдениет пен өнерді қолдау қоры қоғамдық кеңесінің шешімімен төс белгі тақты. Ұлттық руханиятымызды осы абай болмысымен жаңағы бағалаймыз деген үлкен медаль екен. Бұл мен үшін баға жетпес үлкен құрмет деп білемін. Алматы облысының осы жетісудың өнерпаздарының төсіне тағылған жаңағы төс белгі деп айтуға болады. Сондықтан шын жүректен құттықтаймыз. Бұл енді биылғы жаңа жылдың басындағы алға алып атқан марапаттың басы болсын. Бейбітіміздің келешегі, кемел болашағы бұдан да жарқын болып нұрлана берсін. Төс белгі деген енді еңбектің бағаланғаны ғой, ең бастысы халықтың бағалауы. Тоғыз бұлақ семірген, әй жұралмайды, әй өгіз құлаға. Бүгінде Бейбіт Мұсаевтың ән қоржында мыңға жоқ туынды бар. Ол тек дәстүрлі ән өнерімен шектелмеді. Репертуарында эстрада әндері де жетерлік. Сондай ақ түркі тілдес халықтардың музыкалық шығармаларын орындайды. Бейбіт Мұсаев Алматы облысындағы ғана емес, жалпы алыс жақын шет елдерде республика көлемінде өзінің осы өнері арқылы елге танылып жүрген білікті, білімді әртіс десек артық айтқанымыз емес. Сонымен қатар ол кісі өзі осы тек сахнада ғана ән айтып қана қоймай, артынан өзінің шәкірттерін тәрбиелеуде бүгінгі таңда. Шәкірттері де талай конкурстардың лауреаты болды. Дәстүрлі әнші Бейбіт талай додаларда топ жарған өнерпаз, халықаралық «Мен қазақпын» мега жобасының жеңімпазы, телевизиялық «Сегіз ғырлы» жобасының 4 маусымының қатысушысы, әрі үздігі. Бүгінге дейін ауқымды деңгейде 3 жеке концертін өткізіпті. 2019 жылы біз бірлесіп концертін берген болатынбыз. Ол 2019 жылдың ақпан айында осы Талдықорған қаласында болды концерті. Одан кейін сәуір айында Алматыда, Алматы қаласында Алатау дәстүрлі өнер театрында біз «Мен қазақпын» атты үлкен концертін берген болатынбыз. Әріптестерінің әншіге құрметі ерекше. Олар оның өнерінен бұрын адамгершілік қасиетін ерекше бағалайды. Бейбіт өте мына адамның көңіліне қарап тұратын азаматта. Бір адаммен бір былай ерегесіп, жаңағыдай бір конфликтқа келіп, ондай мүлдем табиғатында жоқ. Жетісудың табиғаты қандай болса, жалпы біздің жетісудің азаматтары сондай ғой. Біздің табиғатымызбен ұштасып жатады. Айта кетейік, Бейбіт Мұсаев жарымен бірге 2 қыз, 1 ұл тәрбиелеп отырған өнегелі отбасы. Қосағы да қазақ өнерін дәріптеп жүрген күйші. Ұл қыздары да өнерлі, түрлі ұлттық аспаптарда ойнайды. Меруерт Қыдырбайқызы, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Бүгін қылқалам шебері Әбілхан Қастеевтің туған күні. Ол ұлттық бейнелеу өнерінің негізін салған тұлға халық суретшісі. Қылқаламнан туған дүниелер ұлттың ұрпақтан ұрпаққа мирас болар рухани мұрасы, дені Алматыдағы мұражай үйінде сақтаулы. Әйгілі суретшінің өмірінің соңына таман сызып қалдырған әйгілі картиналарының бірі мына менің артымдағы Талас өңірі деп аталатын картинасы. Мұнда қазақ халқының сол дәуірдегі тыныс-тіршілігін кең ауқымда көрсетеді. Жалпы Әбілхан Қастеев өмірінде мыңнан аса бірегей туындылар сызып қалдырған. Ал қазір өзінің атымен аталатын, яғни Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік музейде оның 400-ден астамы сақтаулы. Сан алуан тақырыпта салған суреттері көргеннің көз мейірін қандырып, таңғажайып талантына бас егізген. Қастеевтің «Колхоз тойы», «Мақта жинағанда егін басында», «Бие баусынды» көптеген картиналары сол дәуірдегі елдің тыныс-тіршілігін еш боямасыз дөп басып көрсеткен туындылар. Киелі сөз өнерінде ұлабай теңдессіз болса, сурет өнерінде ғұламаның биігін бағындырған осы Қастеев дейді өнертанушылар. Бір бүркітші деген шығармасын қарасаңыздар, сол Абай, мысалы Абай Құнанбаевтың қансонарда бүркітші шығаданға деген қарайсызда, мынау Қастеевтің нағыз сол образға келгендігін көресіз. Бұл қарасаңыздар, қалай да тепе-теңдік, қалай дәлелдік, дәлмел-дәл сол көріністі беру. Ол енді
тек қана қазақтың бойына біткен бір дара тұлғаның сәрекетімен келген. Мына бір түрксіп картинасын ойдағыдай салып шығу үшін 30 жылдай жалықпай еңбектенгені ел аузында жиі айтылады. Неткен төзімдерсіз. Ұлы хакім Абай, елдің аяулы перзенті Шохан Валиханов, әйгілі көтерілісші Амангелді Иманов, жыр жампозы Жамбыл мен қазақ әнінің кені Кенен Әзірбаевтардың портретін айнытпай салған алғашқы қылғалам шебері тағы осы қастиіп. Өзінің өмір баяндық жол кітаптарының әрбір несінде қарасаңыздар, қарапайымдылығымен сол өзінің қарапайым отбасынан шыға отырып, үлкен дәрежеге жету үшін қаншама еңбек, қаншама жылдардағы мынау тер төгістердің келгендігін көреміз. Қастиып салған картиналарда қазақ даласының тыныс-тіршілігі мен табиғатының сұлулығы ғана емес, төл дәстүрдің озығы мен тозығы да бейнеленеді. Оған айғақ болатын кедей мен бай құдық басында құрғақшылық кезінде молданың жылу жинауы, қыз алып қашу, сондай-ақ қыз бұзату сынды картиналары. 1973 жылы жарық дүниемен қош айтқан әйгілі қылғалам шеберінің артында ұлан ғайыр мұрасы қалды. Оның ізін басып, жолын жалғаймын дейтіндер өмірімен өнерінен өнеге алып, үнемі ұстаз тұтып отырады. Құрманжан Қасымжалұлы, Аманжол Жомартұлы, Жетісу арнасы. Бокстан Алматы облысының жастар құрама командасы Қазақстан чемпионатына қызу дайындалып жатыр. Кеңейтілген оқу-жаттығу жиыны Талдықорғанда ұйымдастырылған. Ел біріншілігі қаңтардың 18 мен 24 күндері Алматы қаласында өтеді. Жетісулық жастар құрама командасына 20-ға жуық боксшы алынған. Олардың барлығы Қазақстан чемпионаты мен халықаралық турнирлердің жүлдегерлері. Қазір былғары қолғап шеберлері ел біріншілігі алдындағы соңғы дайындығын пысықтап, шеберлігін шыңдап жатыр. Мамандар ел біріншілігінде Кенже Мұратұлына ерекше сенім артып отыр. 49 келі салмақ дәрежесінде 2 рет қатарынан ел чемпионы атанды. Биыл да бас жүлдені жеңіп алуды мақсат еткен. Қазір көбінесе техника, физикаға дықал қашып жүгіріп жаттығу болып жатыр. Көбінесе комбинация орындап жатыр. Көп комбинациялар 3-4 ударымен. Мен бірінші нөмірді көбінесе жұмыс істеймін. Ең сүйікті ударларым ол корпустан ұру болатын. Сол корпусты көбірек атарап өтетіп жатыр. Бәрі ойдағылай болса, бұрынша чемпион боламыз. Облыс құрамасы 15-17 жас аралығындағы боксшылармен жасақталған. Ел біріншілігінде командалық есепте жүлдегер болу жоспарға қойылыпты. Ол былғары қолғап шеберлеріміздің қолынан келеді дейді бас жаттықтырушы Серік Шоқпытов. Өйткені жерлестеріміз қазір нағыз бабында Қазақстан чемпионатында жолығатын қарсыластарын да танып алған. Мұратұлына, сосын Ахметов Қарпұлда бар, Қазақстан чемпионы, сосын Асланов бар. Медерханұлы, балалар бар да бізде, жастарды қостық да, көп резервті. Жоспар сол, Қазақстан құрамасына кіріп, чемпионат Азия, әлем чемпионы, чемпионаты болады. Соған құрама командасына кіріп, сол Азияға қатысу болды. Нұржан Амангелді былтыр өткен ел біріншілігінде жүлдегер атанды. Техникалық шеберлігімен көзге түскен жас атлет биыл әлем біріншілігінде Қазақстан намысын қорғайтын болады. Жаһандық жарыс көктемде Польшада ұйымдастырылады деп жоспарланған. Қазір ол кросс, джеб, хук және свинг сияқты соққыларды сауатты орындап шеберлігін жетілдіріп жатыр. Қазіргі таңда өзім жаңағы жақсы көретін ударларымды, жаңағы тренерлерімнің қойып берген тапсырмаларын атырып өткізіп жатырмын. Парда, снарядтарда тренерлердің несімен, тапсырмасымен арғы жетілдіріп өзімнің жақсы көретін ударларымды дайындалып жатырмын. Қарсылас менің физически тұрғыда мықты болса, мен қашып жүріп екінші номерді жұмыс істеймін. Айсле менің биік болып, техникалық жағынан жақсы болса, мен оны прессингте істеп, қуып жетіп ұруға ұмтыламын. Жас балуандар күніне 2 рет 1,5 сағаттан дайындық жүргізіп жатыр. Қаңтардың 17-сі күні Алматыға аттанады. 12 түрлі салмақ дәрежесі бойынша шаршы алаңда күш қарымын сынайтын болады. Бапкерлер спортшыларымыздың намысты қолдан бермесіне кәміл сенімді. Жарқын Нұралыұлы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықпен жүздескенше.